Кейде өзімді арсыз, ұятсыз, нәпсіқұмар, нағыз салдақы әйел секілді сезінемін. Менің жасым 22-де, тұрмыстамын. Өмірімде бірдеңе жетпейді деп айта алмаймын. Бойым 170 сантиметр, тартымды, аяқтарым әдемі, үлкен емес, бірақ үнемі ұштары аймалауды қалайтын анарым бар. Я, мен сондаймын. Мінезім сабырлы, жаман қауіпті оқиғаларға мүлдем қызықпаймын. Күйеуіммен қатынасым әдеттегі жас жұбайлар секілді. Гүл, тәттілер және күн ара жыныстық қатынас. Мен өте тез қозамын. Мені қандыру үшін біршама тер төгу керек. Әдетте мен мастурбация жасаймын. Күйеуім Әлбек мені барлық мағынасында риза қылуға тырысады. Бірақ мен көбіне жалғыз өзім аяқтаймын. Ол үшін өзімнің жылдам саусақтарыма рахмет. Біз қазір пәтер жалдап тұрамыз. Бай емеспіз әрине, бірақ керектінің барлығы бар. Пәтердің иесі еркін айтпақшы, жас жұбайлар үшін ең маңыздысы мықты диван және бұл ең маңыздысы. Мен онымен келісемін. Еркін орта жастағы сымбатты жігіт, шымыр денелі, өзінің денесіне қарайтыны көрініп тұр. Бірақ киім киісі туралы олай айта алмас едім. Киімінің бәрі сәннен шыққан, аяқ киімін де қашан тазалағаны белгісіз. Бірақ енді көтені мен қолдары әсіресе көті құдды бір грек жаңғағы секілді. Киген джинсидан тартым етіп көрсетіп тұрады. Қолдары да қайратты, білекті. Ол пәтерақыны алуға келгенде мен тыныш қана диванға отырамын да, оның қағазды қалай толтырып жатқанын қараймын. Асықпай ширақ басып жазады. Осы сәттердің бәрінде ол мені қалай аймалайтын еді деп ойлаймын. Біресі арқамнан сипап жөнеліп төменге қарай сырғиды. Біресе көтімді қысады. Әдетте ол кететін кезде мен де күйеуіммен сұмдық қатынас болатын. Әдеттегіде ол мені мыжғыламайтын. Мен оны итеретінмін. Сонда бітіретін кезде ваннаға барып, орамалды тісімен қысып, өзім бітіретінмін. Бір күні Әлбек теледидар көріп жатып, қайдағы жоқ нашар фильм тауып алыпты. Сюжеті ойдан шығарылған. Бірақ ол маған ұнағаны сонша, тіпті күйеуімнің айтқанын естімеппін. Естідің бе? Деп шынтағымен мені түртіп қалды. Ай, ақымақ, шошынғаннан атып тұрдым. Не? Есікті тарсылдатып қағып жатыр екен. Оны сол кезде ғана естідім. Күйеуім есікті ашуға кетті. Еркін келген екен. Қалайсыңдар? Әдеттегідей қатты дауыстап амандасты. Ассаламағалейкум, деп күмбірледі күйеуім. Мен есікті қағып тұрмын, естімедіңдер ме? Я. Күйеуім ұялып қалды. Фильм көріп отыр едік. Болып тұрады, деді пәтер иесі, бөлмеге кіріп келе жатып. Сәлем, Мика, қалайсың? Жақсы, өзіңіз? Жақсы, есептесеміз бе? Деп сұрады үй иесі. Әдеттегі жағдай басталды. Үй иесі мәліметтерді блокнотына жазып алды. Қосып көбейтіп жатыр. Мен теледидар алдында әдеттегідей аяғымды орындыққа көтеріп қойып диванда отырмын. Оның менің аяғым мен қысқа халатымның астына қарап отырғанын сезіп отырдым. Маған бұл ұнайды. Бір сәтте мені тоқ ұрғандай болды. Мен іш киімімді киюге ұмытып кетіппін ғой. Оның маған жемтігіне қараған жыртқыш аң секілді қарағаннан балқып кеттім. Күлімдедім де ұялғаннан ас үйге кетіп қалдым.
Бөлмеде еркектер күмбірлеп отырды. Мен тамақ дайындап жүрдім. Көз қарасы неткен керемет. Бөлмеден «Так, енді ақша қайда, Әлібек?» деген дауыс шықты. Маған айлықты картадан шешуге ұмытып кетіппіз. Енді біреумізге банкоматқа барып келуге тура келеді деген дауыс естілді. «Қап», деді Әлібек, «кешіріңіз». «Жарайды, алаң болма, барып кел, мен әзірге шай іше тұрайын». Көздерім өзінен өзі жабылып кетті. Қозғала алмай қалдым. Құлағымдағы мақтаның сыртынан Әлібектің «Жаным, тез келемі?» деген сөзін, сосын есіктің жабылғанын естідім. Әлде мен есімнен адастым ба, білмеймін. Қас қағым сәтте менің аяғымның ортасынан бір қолдың келгенін байқадым. Екінші қол менің халатымды шешіп жатты. Мен қозғалмай тұрып қалдым. Тек қана түсім болмаса екен деген тілектен басқа ой келмеді. Еркіннің ерні менің мойныма, кейін құлағымның ұшына жетті. Екінші қолы менің бөксемді қысып, аймалап, менің екінші жағымды көздегенін аңғартты. Не болып кетті? Одан да қатты қысқан сәтті. «Тезірек мені итерші», деп сыбырладым. Ол күттірмеді. Мені жылдам қабырғаға бұрып жібергенде, мен қолыммен қабырғаға тіреліп алдым. Аяғымның арасын қалай ашып жібергенімді өзім байқамай қалдым. 4 ескі танысым артымнан бірден кірді. Ал екінші қолының саусақтарымен күнтимемді аймалады. Кейде анарым мен оның ұшына да барып тұрды. Я, халатым жерде жатыр. Іш киімімді де есіме де алмадым. Сол кезде қолын күнтимеден ала салып, артымнан ортасымен келе жатты. Керек емес, өзім байқамастан айтып қалдым. «Керек», деді қарылдаған даусымен. Суланған саусақтары менің артымнан лезде сулап жібергендей болды. Мені артқа қарай тартты да, бір қолымен қаттырақ еңкею үшін арқамнан баса берді. Артымның кеңейіп кетті де, осы сәтте алаңға мүшесі шықты. Мен оны көзімнен, қиығымен ғана байқап қалдым. Соның өзінде көргенімнен денем тітіркеніп кетті. 4 саусағы қайта суланған күнтимемді аймалауға кеткенде, ол қазір мүшесін сулағысы келетінін түсіндім. «Мама», сыбыр ете қалдым. «Қорықпа жаным, мен ауыртпаймын». Әбден суланған мүшесін ол менің артыма алып келгенде, демімді ішіме алып дайындала бастадым. Бір қолын тағы да менің күнтимеме салды да, екінші қолымен артымның арасын аша түсті. Қас қағым сәтте бір жағынан менің күнтимем тұрған қол, бір жағымнан бөксемде тұрған қол артқа қарай тарта бастады. Мен өзімді бананға отырғызғалы жатқан кішкентай ғана жәндік секілді сезіндім. Күнтимем саусақтардың әсерінен рахаттана бастады. Ал артым болса қатты ауырып кетті. Бір рет итерді, тағы итерді. Артымның қысымы шыдай алмай ашыла кетті. Мен мүшенің басы маған кіргенін сезіндім. Әр итерген сайын ол ішке қарай терең кіре бастады. Денемді бос ұстауға тырыстым. Тағы бір itергенде маған жартылай ғана кірді. Тағы бір қатты итерсе, мүшесі менің миыма келетіндей. Айқайлап жіберсем керек. Көз алдым тұманданып кетті. Бос қолымен менің арқам мен жанымды аймалай бастады. Ауырғаны басылған сәтте қимылын қайта жалғастырды. Алға артқа, ішке сыртқа, анда-мында, анда-мында. Құдай-ау, осы сезімдерден қайта туғандай болдым. «Я» деп сыбырладым мен. «Я» деген дауыс естілді.
Ол жылдамдығын арттыруға көшті. Оның мүшесі ішімде еркін қимылдай бастады. Барынша ашылған күнтимемнен аяқ астындағы еден суға айналды. Ұшымен еденге қараған анарым ерсілі-қарсылы сенделіп кетті. Ол мені аямады. Бұл жыртқыш мені соңғы қаншық секілді аямай итерді. Осы нағыз итеріс. Бір кезде телефон шылдай кетті. Үні күйеуімнің телефонына тиесілі еді. Артыма кірген үлкен мүшені қарамастан, қандай жағдайда екенімді есіме алдым. Еркін, күйеуім және артыма мүшенің кірген мен. Күлкілі естіледі. Бірақ мен бітіріп итерсіп бітіргім келді. Келесі ойыма келгені, бізде магнит кілт болғандықтан күйеуім подъезге кіргісі келген болар. Бізде 2 минут қалды дедім де іштей өкіндім. Еркін маған үлкен локомотив секілді бас салды. Менің артымнан соққан оның саны, күнтимемді ұрғылаған саусақтары, артымды бөлшектеп тастағандай ауру, оның айғайы және менің ыңырсығаным. Я, мен бүгін аман қалып, кейін осыны еске алғым келді. Қаттырақ, тағы. Менің күнтимеме оның жұмыртқасы соғылуы ыстық дем. Ұнайма қаншық, айқай мен ыңырсу. Итерші мені, я. Менің даусымен бір жабайы аң айқайлағандай болды. Аямай істеші, я. Мүшенің бір жақтан ұрғаны менің миымды екінші жаққа шығарғандай болды. Итерші мені. Ештеңені ойламастан, ішімдегі қысымның әсерін қалай болсын басу үшін айқайлай бердім. Қазір түсім емес екенін, мені шынымен үлкен мүшемен итеріп жатқанын сезу үшін бар күшіммен айқайладым. Есікке кілттің салынды. Халайық, мен келдім, деді Әлібек айқайлап. Сендерде бұл дауысты естідіңдер ме? Деп сұрады. Көршілерімізде жатпайды екен. Ол күлімдеп жіберді. Еркін екеуміз ас үй орындығында үнсіз отырғанбыз. Кеседе кофе мен шай да болмады. Болғаны тек жыртылғандай 2 тесік пен артқы аққан сұйықтық. Осы арсыздықтың бәрін менің кішкентай ғана халатым жауып тұрды. Үй иесі бізге келген сәттегідей киініп отыр. Маған ойлана қарап қояды. Еркектер ақшаны есептесіп болып, үй иесі кетуге ыңғайлана бастағанда, мен оған артымен бұрылдым да, байқаусызда артыммен оның мүшесіне жақындадым. Ол да байқаусызда қолымен менің әлі де болса тесіктерімді сипай кетті. Үлкен саусағымен артқа, ал сұқ саусағымен күнтимеме кіргенде оргазмның ұшқыны қайта сезіндім. Мені осылай бірнеше сәт ұстап тұрды да, менің тесіктерімді босата қойды. Көтімді сәл қысып жіберді. Күйеуім ештеңені байқамады да, қоштасып болған соң күйеуім екеуміз шай ішуге кеттік. Ас үйдің тап ортасында менің трусиім жатыр екен. Сене, ақылынан адасқансың ба? Іш киіміңді неге шашып тастайсың? Жоғалтып алған шығармын деп қызарып кеттім. Бүгіннен бастап келесі пәтерақы төлейтін күнді күтіп жүрмін.